Ал әділет министрі Қанат Мусин Конституцияға енгізілетін өзгерістер туралы айтып берді. Шенеуніктің сөзінше жоба үш блокқа бөлінген. Яғни алдымен министрліктің жалпы ұлттық жоспарына сәйкес президент өкілеттігімен оның қызметіне байланысты шектеулер белгіленеді. Орталық сайлау комиссиясы, есеп комитеті және Конституциялық кеңестің төрағалары мен мүшелері саяси партиялардан шығарылады. Сосын республикалық бюджеттің игерілуін бақылау жөніндегі есеп комитетін жоғары аудиториялық палатаға айналдыру тәртібіне қатысты заң жобасы әзірленеді. Жаңа жоспарда өлім жазасын жою туралы шешімді бекіту мәселесі де көтерілмек. Конституциялық сот құрып, тиісті органдармен азаматтардың өтініш білдіру мүмкіндігін белгілеу туралы заң жобасы да сәуір айында дайын болуы тиіс. Бұл бірінші блок. Ал келесі блокта әкімдер мен олардың орынбасарларына партия филиалдарына қызмет атқаруға тыйым салу жайы қарастырылады. Конституциялық кеңес пен жоғары сот кеңесінің төрағалары қызметіне кандидатураларды келісу жоғары аудиторлық палатаның құрылуы саяси партияларды тіркеу рәсімін жеңілдету секілді өзекті проблемаларға қатысты өзгерістерде дәл осы екінші блокқа енгізіліпті. Сайлау процесін жетілдіру мен алқабилер соты қатысатын істерді кеңейтуге бағытталған заң нормалары тамыз айында әзірленеді екен. Ал маусымда Абай, Ұлытау облыстарын құру, Алматы облысын екіге бөлу және әкім орынбасарларының санын шектеу жұмыс жүргізілмек. Бұқаралық ақпарат құралдары туралы заңды қайта қарау, жергілікті өзін-өзі басқару мәселелерін бойынша өзгерістер енгізу. Осы блок бойынша конституциялық заңның және заңның жобалары әзірлеу 2022 жылғы тамызда жоспарлануда.